Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздермен барлық пицца түріне жарай беретін оригинал соустың рецептімен бөліскім келіп отыр. Ол үшін бізге 4 дана қызанақ қажет. Ең бірінші қызанақтарымыздың басын кесіп, 2 тілім жүргіземіз де, үстінен қайнап тұрған ыстық су құйып, 20 минутқа боқтырып қоямыз. 20 минут өткеннен кейін қызанақтарымыздың қабықтарын оңай алып тастап, блендерден өткізіп майдалап аламыз. Қызып тұрған табамызға 2 тіше сарымсақты майдалап турап қорып, үстінен 1 ас қасық орегано дәмдеу үшін қосамыз. Сонан соң үстіне 1 ас қасық паприка салып, 1 минуттай қуырамыз да, үстінен блендерден өткізілген қызанақтарымызды құйып жібереміз. Барлығын жақсылап араластырып, 1 шымшым тұз салып, 4-5 минуттай баяу отта қайнатып аламыз. Міндетті түрде орегано дәмдеу үшін қолданыңыздар, себебі ол соусымызға ерекше дәм береді. Төрт қызанағымыздан 3 пиццаға жарайтын соус дайындауға болады. Әрбір пиццаға 4 ас қасық соусымыздан құйып, бетіне бір текс етіп жағып аламыз. Ас болсын!